Олимпиаданың қорытынды кезеңі 16 жалпы білім беру пәндері бойынша ағымдағы жылдың 25-30 сәуір аралығында бүкіл республика бойынша YouStudy тестілеу орталықтарында офлайн форматта өтті. Біздің облысымыздан 71 жоғары сынып оқушысы қатысты. Бүгін еліміздің барлық өңірлерінде Zoom конференция арқылы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Асхат Қанатұлы Аймағамбетов Олимпиаданың жеңімпаздары мен жүлдегерлерімен кездесті. Олимпиаданың жеңімпаздары мен жүлдегерлерін салтанатты марапаттау рәсімі Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің білім басқармасы басшысының орынбасары Татьяна Николаевна Протопопованың қатысуымен өтті. Біздің команда биыл 16 медальға ие болды. Оның ішінде 5 алтын, 4 күміс және 7 қола. Жеңімпаздарымызға табыс және алдағы жеңістер тілейміз.